Құрметті маңғыстаулықтар, қадірлі жерлестер, бұл жағдайдың баршамыздың көңілімізге қаяу түсіріп отырған жасырын емес. Осы сәтте біз ашу үстінде асығыс шешім қабылдамай сабыр сақтағанымыз жөн. Біз кез келген түйткілді мәселе мен қиындықтарды ақылмен шешіп, абыроймен алып келеміз. Қоғамдағы шиеленісті одан әрі ушықтыру, заң мен құқықтық нормаларды бұзу, бұл жағдайдың тұрақсыздануына әкеледі, мәселені шешпейді. Ардақты ағайын, баршаңызды сабыр сақтап, ел тыныштығын бұзбауға шақырам. Біз бұл жағдайдың тек заң шеңберінде әділ шешілгенін қалаймыз. Баршамыздың мақсатымыз бір. Ертеңгі күнге деген сенімділік пен елдің амандығы, жұрттың тыныштығы. Қазір әсіресе арандатушыларға еріп кетпей, олардың ел ішіне іріткі салып, тыныштықты бұзуына жол бермеуіміз қажет. Бәріміздің мақсатымыз бір. Халқымыз адал еңбек етіп, атқарған жұмысына сай еңбек ақысын алып, ертеңіне сеніммен қарап, сыйластықта өмір сүруді қалаймыз. Және оны жүзеге асыру үшін қазіргі таңда жұмыстанудамыз. Кәсіпорындарда тыныштық пен тұрақтылықтың болғаны бәріміз үшін де тиімді. Қадірлі ағайын, қазір қасиетті Рамазан айы, мейірім мен рухани тазару айы. Біз сіздермен осыған дейін бірлескен күш-жігеріміздің арқасында талай сын сағаттардан өттік. Оған тарих куә. Бұл түйткілді де ауызбіршілікпен, ынтымақпен еңсереміз деп сенем. Халқымыз тыныш, ел іргесі бүтін болсын.